Павлодарда 29 жастағы ананың өліміне туыстары дәрігерлерді кінәлайды. Олардың айтуынша, жаңа босанған әйелді қараусыз қалдырып, уақытылы көмекке келмеген. Марқұмның артында үш баласы мен жолдасы қалды. Тілшіміз Ағмырал Есімханованы тыңдайық. Қайғылы оқиға қалалық перзентханада болды. Еркежан Акимбекова үшінші баласын дүниеге әкеліп, бірнеше күннен соң көз жұмды. Жолдасы Сағади Акимбековтың айтуынша, түні бойы тоқтамай қан кеткен. На вторую же ночь это все возобновилось заново. Хан екінші күні де тоқтамады. Айелім табиғатынан төзімді еді. Дәрігерлерді көп күтті. Бірақ тиісті ем-дом шаралары қолға алынбады. Осы жағдайда адам өлімін алдын алуға болатынын білем. Бірақ әрекет жасалмады. Ешқандай препараттар қолданбады. 29 жастағы азаматша медицина саласының өкілі, мамандығы бойынша гинеколог. Перзентханада ауырхалде болғанда дәрігерлерге бірнеше рет барып, көмек көрсетуді өтінген. Бұл туралы ол жолдасына телефон арқылы хабарлап отырған. Дәрігерлерді шақырса да уақытында көмек көрсетілмеген. Это уже не вернуть. Әйелім қайтып келмейді. Бірақ үш баланы анасыз қалдырған дәрігерлер салғырттық үшін жазаларын алу керек. Сондай-ақ жұмыстан қуылу керек деп ойлаймын. Бұл жағдай туралы полицияға өтініш жаздым. Әзірге іс басталған жоқ. Бұл жағдай бойынша салалық басқарма қызметтік тексеріс жүргізген, патологиялық анатомиялық зерттеуде жасалып жатыр. Соның нәтижесінде жас ананың өлімінің нақты себебі анықталады. Директор городской больницы номер один. Қалалық номер бірінші аурухананың басшысы, оның орынбасарлары мен дәрігерлері сөгіс салды. Перзентхана бөлімінің меңгерушісі қызметінен босатылды. Ол қарапайым кезекші маман қызметіне төмендетілді. Бірнеше күннен соң салалық министрлік жанындағы республикалық штабта қаралады. Әзірге жасана сепсис салдарынан қайтыс болды деген байлам жасалды. Патологиялық анатомиялық зерттеу аяқталған соң медициналық фармацевтикалық қызметті бақылау комитеттің тексерісі басталады. Өкінішке қарай облыста ана өлімі көп. Өткен жылы үш ана көз жұмса, жыл басына бері тағы үш әйел өмірден озды. Ақмарал Есімханова және Жеңіс Темірболат, Павлодар.